Енді келін осы орында өзіңіздің қалеміңізден дүрілген бір ажайып қос қатарлансыз естек. Шеңгел қоңыраулары. Тас төбемде пошта торғайлар кейде. Жұрт ұшқында сайрар болсалар шырлап, оларға үн қосып қу шеңгеллер де дүз дебдеулерінен береді жырлап. Базда айнегімнен самалар олып. Шерсе тебірентіп көңілім тарларын көміс күлкіменен жіберер күліп сахрамыздың сансыз қоңыраулары. Her жұртта her хейлі байлықтан үлес. Қалмақ қырын, авар мақтар тауларын, мен болсам жырлаудан жалықпайман хеш сыңғырласқан шеңгел қоңырауларын. Қайтейін болмаса бұл құшқан тауын, жамбаслап жатырған үстірт қырларын, бар бірақ жабықсам қоңырауларым, ұйып тыңлай тұғын сазын жырларын. Базда кезлерім, бала кезлерім де көбелек қуып. Аңсыз шеңгел тұрнап талай жыладым, сонда да неге тұр бүйірім бұрып. Хәзір де аңсарым алып тұрады. Көңілім перелерін дәл тауып шертер. Набада сырнықсам болған сырласын, әуел сыңғырласан сесінен бетер, ұнатқанманы оның көміс сырғасын. Сәлем шеңгел зарлар, қырмызы гүлбе. Жұпқа орамалдай дөнесілдір кеп, сізлер шалған сазлар базда кеулі, базда хәсіретінен тұрады сөйлеп. Айтпақшы, еншіге алған дайымнан, бағып жүргенімде мәлше қозымды, осы қоңыраулар қаршадайымнан құйыпты қалдыме татлы сезімде. Жабыққанда кетіп ауыл сыртына, ұрықлықта жатып қияллар сүрсем, мені жетелеген сезім жұртына, осы қоңыраулар екен ғой білсем. Ешбір қор капелла, ешбір оркестр, үділей білмеген ырғақта олар, бұл сазды нота хам дирижерсіз-ақ, мүлтіксіз пәкізе атқара алар. Тұңғышын беймезгіл әжел әкетіп. Анам жертоқ бақылап ұзақ зарлады, сонда қабырғасын сұм қабар сөтіп, сыңсылады шеңгел қоңыраулары. Анамды жөтіп бір қаралы кеште. Қалбімді айралық дәрті лаулады, сонда өз жанына шақырып әсте, мені жұбатты шөл қоңыраулары. Олар әкеміздің қабірінде де, бұл қайтар дүниядан болмай мұрады, дауылсыз, самалсыз тынық күнде де нені дұр нәлетлеп жылап тұрады. Базда бар дәртілерін ішіне бүгіп, аяндыр олардың көңіл аулары әне ұзақлардан салдырап күліп, қарсы алар шеңгел қоңыраулары. Құлағыма еміс-еміс келеді. Жетер ұзақлардан бір сазлар талып, кең далада сыңғыр-сыңғыр күледі қарақалпақтың ғайбар қоңыраулары. Ауа, сіздер жіпек желісте мұдан, назлы тебіреніп күлісесіздер, аңқа кепкенде де берісіп шыдам, су орнына көктен нұр ішесіздер. Нар қамысын сылап шалғанда сырнай. Қамсық қаны көбі қурай сыбызғы, сіздер тоқыған қор симфоник жырда дүрліккен даланың дәрті күлісті. Әттен есітпеген бұл сазды Моцарт, бірде рет тыңлап көрмеген Шопен, ешбірі бұныңдай қойшырей көзал сиқыр қанатында балқып көрмеген. Орынлаған ұсы шеңгелдар ербек. Сахра сонатасын бұйығып тыңлап, кім білсін, хей, мынау құдырет қой деп, жағасын ұслаған болар меді бақ. Леген бұрқасынды, дәредай тасқын, мәуіж боларлығын өсімлікте де, шеңгел дегенін шөптің сиқырлық хасылын бәршеге танытып қоясыз елі. Базы да бүткілдей жойтып өзіңді, төгіл сөңілер не бір сазлар дөреген, әуіжіңде сенің сабыр төзімлі, жайсаң жігітлердің қалбін көремен. Қане төгіліңлер бойларың жазып, тамыл жетіп мұқамлардан шірелі, сазларың да сенің даладайы жазық, қарекеңнің адырлығы күледі. Рахмет, оға да мазмұлы қосыға кен. Қалеміңіз өткір болсын, ілхамыңыз өрлей берсін дейміз. Рахмет. Енді бүгінгі күнде осы Қарақалпақ әдебиетінде көплеген шайыр жазушылары бар. Олардың арасында жас талантлы, жақсы бір қосқаларды жазатығын шайырлар да ұшырасады қазіргі уақытта. Бірақ қазіргі күндегі осы Қарақалпақ әдебиетіне өзіңіздің көзқарасыңыз қандай? Кеуліңіз толы ма? Мәселен, қазіргі жастардың жазып отырған қосқаларына, аямаса, белгілі бір көрермендеріне, шығармаларына? Енді қазір бәрін бақылап оқимыз. Бұрынлар бір дүркін-дүркін бір толқын болып келетін еді ғой. Қазір мәселен айтасаң, атап өттік. Кеңесбай Рахманов, Төлепберген, Мәтімұрат, Олманбет Қожаназар өз алдына бір енді жарып келді топты. Өз алдына бір үлкен бір көз алға алып келді Қарақалпақ әдебиетіне, поэзиясына бір өзінің бір сезімдерін ешкімге ұқсамайтын бір
koltanbasın menen keldi de o kişiler, o insanlar. Ondan keyin payda boldu, yani taza durgun bolardı keyin. Hükümetli Ayınbey, Jeyenbay, İzbasханов, Кеңесбай, Каримов, hani solar tolgun boldu. Hani öz aldı. Söyt bir dövrler öte azraq vaqt ötkenden keyin Шарапаттин Аяпов, Бақтияр Кенжемұратов, Сағынбай Ибрагимов. Hani solar üçeuden keldi de. Ne olaram bu öz altına hiç kim bolsanbay özün qavazı menen keldi, özün koltanbası menen keldi. Özün bir aytar sözü menen keldi. Biraq hazırkı vaqtta onday bir tolqun bolup, na top jarıp, anday dürkün-dürkün bolup kelip atırgan. Bir kalem üylerimden körmey turman onsa. Bir arasında bar jaqsılar, biraq bäri bir jaŋaqlar dərəjesinde sol bir edebiyatta bir özün qavazı, ya nesi menen özün bir kalem menen bir jarılıp өз алдына бір топ жарып шығып, өзіңізден өзгешелікпенен. Ау, өзгеше өзгешелікпен келіп атқан мен көре алмай тұрмын. Жақсы қосы жазады. Сол жақсы жазып жүрген жаңа қалем үйлерде кейде сол ана қосқын санына қызығып кетіп, тезірек көрінсем, бір ізін жазбай деп асығыслыққа салып бір қосқа бір шалағай қатарлар кетіп қалады. Одан көреміз, әттең дейміз, я мына елдер бір асықпай қайта-қайта істегенде, я мына куплетті алып тастағанда бір пәкізе бір қосқыш қандай түрі бар екен деп ойлаймыз. Енді бұл қаппенен біз қазіргі уақыттағы қалем тербетіп келген жастарымызды бір олардың шығармаларын сын көзге алуға жырақпыз, бірақ дегенменен бір белгілі сыйлыққа, емеса белгілі дәрежеге ерісу үшін кітап шығарып атқан, я сол үшін ғана шығармалар дөретіп атқан жастарымыз да бар арамызда. Бұны ойлауымыз керек. Міне осындайларға өзіңіздің қандай бір пікірлеріңізді, емеса мәслихаттарыңызды айтқан болар едіңіз? Бұл жете дұрыс айттыңыз. Hakikaten de bir yana basıp atkan jaslar bundan bir 10 yılga bu 10 yıl ilgerigi neticeleri oylap jürüdü de bolar jana özüñiz aytkandai bir sol kesi men bir kitaplarım çıkarıp kalay bolmasam mınandai ataqqa erişsem mınandai bir laureat bolsam söyüp közge tüssem bir xalqtıñ bir nazerinde jürsem degen oy menen jürüdü bol qatty natürs närse bol негиз еш уақытта бір шайыр халқы атаққа неге қызықпау керек. Мәселен, Тиверсін төліп берген Матмұрат деген күшті шайыр болды. Ол әмме қалып қуанып отырды. Ол екінші Ибрайым болып келіпті. Бұл соның ізін қуып келіпті. Соның желісі, соның несінен қалыспайды жаңа тең қуанатын нүкте екінші Ибрайым өсіп келді. Байқадан бұл қосылар бір өз алдына. Жақсы адамның жүрегі деген поэмасы шықты, не деген тілдерге аударылды деген өлмейтұғын поэма да сон. Мәселен сондай болып ықыласланып жазып бір атақ ала қояйын деп ұмтылған жоқ ол кісі инсандар. Сол кісілерді сол инсандардан бір өрнек алу керек. Олар еш уақытта атаққа ұмтылған жоқ. Атақ алмаса нем кетті. Былайша ол тек жаңа не берді Өзбекстанға мінесінген мәдениет қызметкері. Ол бәрібір Төліп берген Матмұратов үшін лайық атаған емес еді. Себебі ол шайыр, мәдениет қызметкері деген ол бір нелер ғой енді. Журналистер ала береді, оны клуб қызметкерлері ала беруі мүмкін. Шайыр алушы бір қарапасан халық шайыры әне өзінің хақиқи атағын иесін тапты деп қуанар едік. Бірақ ол кісі оған үлгере алмады, бірақ онан жоғары атақтарға мәселе болған еді. 50 жасан, 50 жасына жетпей кетіп қалды, 45 жасында қайтыс болды сол кісі. Бүткіл халық қайланды сол кісілерге. Әскербай Әжінесов деген күшті шайыр болды. Олан бір тума Құдай берген талант та, төкпе шайыр дейді оны. Оның қосыларынан еш адам бір генерат таба алмайды, бір сұлу поэзия жүретіп кетті. Олан еш атақты жазған жоқ қосыларын. Сөйтіп кейіннен мына жиені мына Зияда Бекбергенова деген жаңағы бір қыз, жаңағы филология ілімдерінің докторы, докторсы жақлады. Сол қыз жаңағы Амарат деген үлкен кітабын шығарды. Кітаптары қолдан қолға тиген жоқ, қайта-қайта шығарды. Не деген көз залық жаңағы поэзиясы. Олар атаққа ұсынған ниеттілген жоқ, еш ұсынғаным жоқ, ұмтылғаным жоқ, бірақ өлмейтін поэзияда жарасып кетті. Кітап қайта-қайта басылып жатыр, іздеп жүріп қазір сол инсанның кітапларын. Демек, шын ықыласпенен, құнтпенен жазылған әрқандай нәрсе халықтың назарынан шетте қалмайды. Жаңа біз жоғарыда айтып өткеніміздей, арамызда осындай құнтпенен жазатұғын, дөрететұғын жастарымыз жоқ деуден жырақпыз. Бірақ енді білуімізше, қазіргі уақытта сіз осы ізіңізге шәкірттер ертіп, осы шайырлық, дөретушілік бойынша бір қанша өзіңіздің білімдеріңізді беріп, шәкірттер даярлап келмектесіз. Не осы шәкірттер хақында бір сөйлесек, оларды даярлау барысы қандай?
Енді Сұлтанбек Өтембет деген шәкірдім болды. Әз үш кітап шығарды ол. Бірақ соң мына тұрмыс машқаласы менен адам тұрмыс білдейді деген соң ол да. Жетпесілік, яғни менен сыртқа кетіп жұмыслеп, сәл жақ сұңқырап қалды. Үш кітап шығарды, жақсы ізімі ерді, жақсы қосылар шығарды. Намалар шықты, әзір айтылып жүрді. Оның көп қосыларын Құрқатшы Айымбетов атқарып жүрді. Разымбетов, Базарбай Разымбетов, Бақтияр Жұматаев, Мақсет Өтемұратов, көп сондай атақты әртістер атқарып жүрді оның қосыларын. Жақсы, жақсы шығып еді. Соған мен ашынамын, мына тұрмыс билеп кетті. Сонан кейін әзір еріп жүрген шәкірттер бар, кітапларын шығарыстық, жәрдем бердік. Біреулер нелерге ұсынылды. Зүлфия сыйлығына, Зүлфия, қуанамыз ол қыздың Зүлфия сыйлығын алғанына, сол жол жоба бердік. Өзім не жазатын қыз ол. Мынандай кітап қуып, я бір жаңа не санын көбейтейін, қосқын санын көбейтейін деп жүрген қыз емес. Сол бірінші кітабына біздер не жазып пікір бердік. Сол уақытта Зүлфия сыйлығын ұсынылды ма деген. Сол Зүлфияны алды. Десибелі Мәмбетірзаева. Сол ең бірінші шәкіртім деп жазалы мен. Сол бірінші алуында жаңа қуанып, жаңағы нетіп, жаңағы мамасы келді, жаңа нетіп. Сондай жаңағы қызым кітабы шықты, не болды, мынандай лауреат болды деп. Содан кейін және бір кітап шығарды, болғаны жаңа қыз. Басқа ұмтылған жоқ, болмаса күшілі жазады. Яғни қостың қадірін біліп жүр да бұл. Құр жаңағы сөзді зая ете бермейін, сөйтіп мәнісін қашырмайын деп. Сол мәнісі ол сирек жазып жүр, болмаса ол қалемі жүрі зор, көңілім толады. Ал сонан соң мына президентіміздің нәзіріменен мына жазушылар бір үлкен қуанышқа бөленді өткен жылы апрель айында. Мына барлық жаңағы жазушылардың жаңағы тізімін алып, сөйтіп соларды мына жазушылар ауқамына мына керек болса мына Ташкенттегі мына Өзбекстан жазушылар ауқамына жіберіп, соны тасдиқлатып мына мектептерге бөлістірді. Мына президентіміздің бір көрегенлігі де мына мектептердегі мына өсіп келе жатқан жаңа гүрің мақала қосық жазып жүрген жаңа нелерге жол жаба берсін, ақиқи солары тәрбиелеп шығарсын, нелерге апарсын, редакцияларға апарсын, кітап баспаларына апарсын, саяхат еттірсін, жазушылармен ұшырастырсын деген мақсатта. Міне қонатын жерім сол жерде келген уақытта бір 12 оқушы ізіме ерді, біреулер өзін ала алмады, өздерінің шамасын білді, басқа нелерге кетіп қалды. Ізінде бір үш шәкіртім қазір ізбез тайыр болып тұрды. Біреу кітабын шығарды, төрт айдан кейін шығарды. Дәстеп келген уақытта үш куплет қосық бар екен. Ол қосық деген болмайды ғой. Я бүгін жоқ онда, я ұйқасы жоқ, бүгінтенлік жоқ, я ұйқасы жоқ, я бір мазмұн мағына жоқ. Олыма қосық техникасын меңгере алмағанда соларға жол жауап бердім. Төрт айдың ішінде ол кітабын шығаруға мәйсар болды. Тек бұл мектепте емес, мына қаламызда емес, республикада бірінші болып жаңа не ашылған деп сол бірінші болып жаңа қызымыз кітабын шығаруға ерісті. Сөйтіп жақында Жасыл аймақ, мен жасаған аймақ деген жаңа конкурс не жазылды, жарияланды, таңдауда екінші орынды алды қызымыз. Сөйтіп республикалық басқышқа жолдама алды, мақтау жарлығы мен бақал сыйлығын алды. Енді үміт етіп отырмыз. Құдай қаласа республикалық басқышта да нәтиже алады көзге түсіп деп. Демек осы Нөкіс қалалық өз бірінші салы шет тілдерін оқытуға қанекелестірілген мектептің бір зерек жастарын өзіңіздің ізіңізге ертіп, осындай өзіңіздей бір ажайып дөретуші инсан қылып шығару ниетінде екенсіз. Ал бұдан басқа да және қандай жетістіктеріңіз бар міне осы мектеп оқушыларының бір атқаруындағы? Жеңіл Қалиев Өзбекстан халық бақсысын әме біледі, бүткіл қаралбастан біледі. Сол бақсы ініміздің сөйті қызы оқиды, Наргиза Кенжебаева. Ол қыз қосыққа да оқыпты, көрінгі де мақалаға да оқыпты. Сол қыздың қызы кітабы таяр болды әзір, қуанып отырмыз. Әзір баспаға сөйлесіп жатыр ол. Сөйлесіп кетіп жатыр, жақында шығайын деп жатыр, өмір шырағы деген атпен. Оның соң алда берген Қадырбаев деген оқушымыз бар. Оның кітабы бар, әзір 60 қосық өсіп таяр болды. 60 қосық есаплап қараса бір 40-50 бетлік бір кітап болады. Сіздер жақсы. Келің осы орында осы еліміздегі ұлыма әдебиетқа қызығушы бір жастарымызға өзіңіздің ақыл кеңесіңізді, мәслихаттарыңызды беріп өтсеңіз осы уақытта. Сол өсіп келе жатқан мына мектептерден бастаймыз бірінші. Сол мектептерді сол барлығын істеп, бірінші тәлім сол мектептен басталады, бірінші қадемдерім сол мектептен басталады. Оларға айтатұғын несі
Мен дарыяның ішінде отырмыз әзір. Мен дария деп айтсам, мына кітапхана не деген рухи байлық мынау. Ау. Бұл адамдар неге ұсайды да мына өсіп жатқан талантым. Телефон қазір мына қол телефон деп отырмыз. Қол телефон деген мына зарядтілеп, яғни етіп қоймасақ, мына толтырып, жаңағы қуатландырып қоймасақ, ол еш жарамсыз болады, еш нәрсеге жарамайды. Ойлап қарасаң. Құр телефон болады, жаңағы шұқылап ойлайсаң, дәт қаспайды. Ешкіммен сөйлесе алмайсам, интернетті қабылдай алмайсам, сондай мына өсіп жатқан жастарым сондай мына кітаптан көп аз қалу керек. Мына жәмиет бере алмаған, ата-аналары бере алмаған, басқа дейлер бере алмаған нені кітаптан алады. Қазіні мына ағып тұрған бұлақ. Солардың ішінен өздеріне керек нәрселерді алса, жақсы кітаптарды оқып жүрсе, бір жағынан сана сезімі ауызданады, тіл байлығы өседі, көп нәрсе үйренеді, жазу стильдерін, былайша жазу ұсылдарын үйренеді. Сол үшін мен айтарым, өсіп жатқан еді. Сол кітаптан еш уақытта айырылмаған кітап, әлі оқыр дос. Президентіміз бекарға мына кітап құмарлықты жаратып қойған жоқ. Не деген спортмен деп атыр сол жаңа кітабын оқытады, жаңа кітап оқын деп насихаттайды ам жеңімпаздарына. Спорт машин беріп атыр. Ондан төмелеріне не деген 25 миллионлап доллар беріп атыр, не деп атыр. Бұлардың бәрі мына халықты, мына оқушыларды, мына жастарды мына кітапқа қызықтыруда. Сол үшін сол кітаптан еш уақытта қол үзбегін деп кім біледі. Бірінші саудаңыз неге барсаңыз да кітап болсын, кітап алын, кітапты оқын. Мына интернетлерге, басқа нелерге кіргеннен көрі бір игралар ойнағаннан көрі сол кітапты оқысаңыз өзіңізге пайда. Одан ұтасыз, еш уақытта ұтылмайсыз. Рахмет, қымбатты сондай мәслихатларыңыз үшін. Енді көрсетуімізге ажыратылған уақытта өз жұмағына жетіп бара тұрған екен. Осы орында келін көрсетуіміз ақында өзіңіздің пікір ұсыныстарыңыз болса және де халқымызға айтар тілектеріңіз болса, айтсаңыз болады. Көрсетулеріңізге анда-санда дұрыс келіп қала ма, себебі қазір телевизордан каналдар көп, не көп. Жақында сол Әбілқасым Өтепбергеновке дұрыс келіп қалдым, өзіміздің кәсіпкеріміз оныңменен біраз уақыт жаңағы газетте бірге сілесіп кейін ол телевизияға кетіп қалды. Сол үшін бір бірімізді оқимыз, бір бірімізді үйренеміз, бір біріміздің жаңағы неміз жаңағы өсуші дүретушілігімізді біз қуанамыз. Сол сіз алып барып жатқан шығарсыз, бірге алып бардыңыз, сонда тыңдап отырдым. Көрсетулеріңіз жақсы, бір өз алдына болу деп бір жеке басқа нелерді араластырмай, музыка араласпайды болған, басқа бірақ көркем оқулар болады, олар араластырылмайды. Тікелей жаңағы беседе сәуетлесу, сәуетлесу рухында өтіп кетіп жатыр. Жүрде орынды сауалдар қойылады. Жақсы мына халықтың дегеннен бір қызықтырғандай сауалдар тауып беріп жатырсыз, рахмет. Сол көрсетулеріңіз бұдан былай да тамашакерлер көбейе берсін, жұмыстарыңызда табыстар бола берсін, елде жаңағы. Рахмет сізге де бүгінгі көрсетуімізде мейманымызда болғаныңыздан үлкен мінетташылық білдіреміз. Сіздің де жұмыстарыңызда тасқын табыстар тілейміз. Ілхамыңыз өрлей берсін, қалеміңіз талмасын. Ай, рахметке қарағым. Сіз мына өзің көрсетуіңізге мұрат етіп, мен халыққа бір таныстырайын азырақ. Дүретушілігім бір көрсін деген ниетпен мұрат еткен екенсіз. Жүрек көңілім толып тасып қалды. Қолдан келгенше енді әрекет еттік. Сол сіздің дүретушілік сіздеріңізге жұмыстарыңызда табыстар тілейміз. Әме уақытта жұмыстарыңызда әрәуаж болсын, өсушілік болсын. Бір дүретушілік табыстарыңыз есіп, біз де қуанып жүргеніміз. Рахмет. Әзіздер, ұсынуменен көрсетуіміз өз жұмағына жетті. Көрсетуіміз дауамында бізбенен бірге болғаныңыздан қуанышлымыз. Әдебиет гүлшаны көрсетуі. Әдебиетқа шайда кеуілер үшін. Көрсетуіміздің кейінгі салаларында көріскенше, хош сау, саламат болыңыз.